14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассалому алейкум, қадірменді телекөрермен, тікелей эфирде бірінші студия, тізгінші Дүйсен Молдашұлы. Бүгін біз эфир барысында таяу күндерде есігін айқара ашатын жаңа оқу жылы жайында, және биылғы жылы білім саласында болатын өзгерістер жайында өздеріңізге ақпарат беретін боламыз. Бағдарламамыздың бүгінгі қонағы Жамбыл облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Бекбатырова Жәмила Елеуқызы келіп отыр. Жәмила Елеуқызы, бірінші студияға қош келдіңіз. Рахмет. Енді барлығымызға белгілі, бір соңғы екі жылда қалыпты оқу жүйесінде біраз өзгерістердің болғандығы белгілі. Әрине, бұл енді бір адамдардың кесірінен деп айтуға болмайды. Жалпы әлемдік осындай бір қиындықтар болып жатыр. Коронавирус дертімен әлем болып күресіп жатырмыз. Дей тұрғанмен, бұл қиындықтар әлі күнге дейін толық шешілген жоқ. Әлі күнге дейін біз осы дертпен күресіп келе жатырмыз. Бірақ биыл президентіміз және еліміздің білім министрлігі осындай қиындықтарға қарамастан биылғы оқу жылын қалыпты режимде бастайтындығын айтқан еді. Халыққа түсінікті болсын, осы жайында жан-жақты ақпарат бере кетсеңіз. Рахмет, сұрағыңыз өте орынды. Жалпы бұл қойып отырған сұрағыңыз көпшілік халықты да қоғамды да толғандырып жүрген сұрақ. Мына 2020 жылдан басталған бұл пандемия, әлемдік пандемия, бұл біздің облысымыздыға, әсіресе біздің мектептерде оқушылардың білім сапасына әсер етпей қойған жоқ. Біз өткен оқу жылында тек қана мына штаттық режимде жалпы дәстүрлі түрде 300 оқушыға дейінгі сыныпта, мектепте 300 оқушыға дейінгі оқушының саны бар мектептер ғана дәстүрлі түрде барлық санитарлық талаптарды сақтай отырып оқу үрдісін жүргізді. Ал басқа мектептерде оқушы саны көп, мектептердің барлығында кезекші сыныптар ұйымдастырылды. Оқушылар қашықтықтан оқыды. Бұл тек қана біздің облысымызға емес, жалпы республикада да білімнің сапасында олқылықтардың орнын әкеліп соқты. Енді мына вакцина шыққалы бері, мына наурыз айынан бастап біздің педагогтарымыз да вакцина алу үшін көп педагогтарымыз өз түсініп, жалпы ата-аналар да бүгінгі күні түсініп осы вакцинаны алып, мектепте қызмет ететін кіші қызметкерлерде осы жағынан біз дайындық жұмыстарын жазымен жүргізіп отырмыз. Бүгінгі күні педагогтардың 98%-ға жуығы толық вакцина алды. Оның ішінде енді вакцина алуға жарамайтын тәуекел тобындағы қызметкерлеріміз бар. Жалпы кіші қызметкерлердің бәрін қоса есептегенде біз енді осы жұмыстардың барлығын осы аптаның соңына шейін аяқтаймыз деп отырмыз. Себебі біздің жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, биылғы оқу жылында барлық мектептерде сабақты біз дәстүрлі түрде оқуды бастағалы отырмыз. Соған дайындық жұмыстары жүргізілуде. Енді біз мына орта буын, бастауыш, орта және жоғары буын оқушылары бар. Мектептің әр мына буын өздерінің кіреберістері тағайындалады. Мектепке кірген кезде дәліздерде, фойелерде осы белгілер арқылы әлеуметтік арақашықтықты сақтай отырып, бір сынып, бір кабинет қағидатын негізге ала отырып, кластарда оқитын болады. Енді кластарда оқушылардың толымдылығы қазір өзгі осы санитарлық нормаларға сәйкес 25 оқушыдан, осы 25 оқушы сыныпта отырады, дәстүрлі түрде сабақты бастаймыз. Барлық оқушыларда антисептиктер және маскалар болу керек. Енді бұл жерде айта кететін мәселе, осы антисептик пен маскамен қамтамасыз ету бұл ата-ананың құзырында. Егер де ата-ана осы маскамен және антисептикпен балаларын қамтамасыз ете алмай қалған жағдайда, бұл мәселені мектеп өзіне шешетін болады. Және мектептерде бүгінгі күні жалпы осы санитарлық талаптардың бәрін сақтай отырып, 100% дезинфекциялық құралдармен қамтамасыз етілген. Әр 2 сағат сайын сынып бөлмесі желдетіліп, ылғалды тазалау жұмыстары жүргізіледі. Сабақтан шыққаннан кейін балалар шығып екінші ауысым келетін кезде кварц лампалар мектепте барлығында алынған, кварцталатын болады.
Бұл жағының барлығы бүгінгі күні барлық білім мекемелерінің басшыларына ескертіліп, бірнеше рет олармен түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Біздің білім басқармасының тарапынан мониторингілеу, зерделеу жұмыстарында жүргізіліп, дайындық барыстары тексерілді. Бүгінгі күні біз осы барлық санитарлық талаптарды сақтай отырып, бірінші 40-ден бастап, барлық мектептерде дәстүрлі түрде оқуды бастаймыз. Жақсы, түсінікті болды. Дейтұрғанмен, коронавирус дертінің беті қайта ойған жоқ, өзіңіз де білесіз, әлі күнге дейін біз қызыл аймақтамыз. Кейбір ата-аналар болуы мүмкін, біз онлайн оқуымыз келеді деп. Жалпы бұндай ата-аналардың өтініш талап ескеріле ме? Жалпы, егер осы ата-аналардың өтініш талаптары ескеріледі, бұның барлығы біз ол жағында қарастырып отырмыз. Егер ата-ана мен баламды жібер алмайым, баламның өмір қауіпсіздігін мен сақтауым керек, оған мен жауаптымын, сабақ оқымайды дейтін болса, ол баласын қашықтан оқуға жібереміз. Бірақ баласына жеке сабақ өтілмейді. Біз сыныпта өтіліп жатқан сабаққа баласын онлайн мен Zoom арқылы қосылып сабақ өтуіне мүмкіндік береміз. Ал егер жаңағы өткен жылы біздің алған компьютерлік техникаларымыз бар, егер осындай жағдай болатын болса, біз ол баланы қамтамасыз ете аламыз. Негізі жібермеймін деген ата-ана баласын ең бірінші кезекте өз қамтамасыз етеді. Түсінікті болды. Өйткені бұл көп ата-аналардың ойында жүрген сұрақ, балалар жалпы мектепке баратын болса, енді барлығы бірдей бас тартпайды ғой. Бірен-саран ата-аналар болуы мүмкін, балаларымыз қалай оқиды деп күмәнданып жүретін болса, оларға жасалатын жалпы талап осы ғой. Осы. Енді биылғы мектеп табалдырығын аттайын деп отырған бүлдіршіндер үшін жағымды жаңалық бар екендігін білеміз. Ұзақ жылдардан кейін мынау көзден ғайып болған әліппе оқулығы қайта енгізілгелі жатыр деп білім министрлігі айтты. Жалпы осы әліппенің бұрынғы әліппелерден қандай айырмашылығы бар? Осы жайында толық айтсаң, және биыл бірінші сыныпты қанша бүлдіршін аттамақшы өңірде? Жалпы облыста 442 мектепке 240 мыңнан астам оқушы келеді деп біз жоспарлап отырмыз. Соның ішінде 1 тамызға дейін біздің облысымызда 22 мыңнан астам оқушы бірінші сыныпқа қабылдауы туралы ата-аналары өтініш беріп, құжаттарының бәрі қабылданып қойды. 1 қыркүйек білім күнінде 1 сыныптың оқушыларына осы салтанатты түрде іс-шара өтеді. Салтанатты түрде осы Ахмет Байтұрсынұлының бастаған әліппе оқулығы қайтты бүгінгі күні. Сол әліппе оқулығы буквар 1 сыныптың оқушыларына табыс етілетін болады. Салтанатты линейкада. Жалпы біздің оқушыларымыз енді осы әліппенің қандай өзгешелігі бар деп сұрап отырсыз. Бұл әліппе сол тура енді әліппе жалпы білімнің бастауы, сапаның негізі, жалпы баланың алғашқы мектепке қадам басқандағы барлық оқу зейінін ең бірінші алғашқы қолына қалам ұстатып, әліппе мен әріпті таниды. Бұл біз бәрімізде осы әліппе оқулығын оқыған, біз әліппенің енді өзгеше бұрынғы әліппелерден өзгешелігі, бұл әліппелер әрбір суреттер сөйлейді сандық форматта да әліппенің. Цифрлық жүйеге енгізілген формат болды. Цифрлық жүйеге енгізілген формат. Бала үйде, егер ата-ана осы цифрлық жүйеден нұсқаны өздеріне жүктеп алатын болса, бала өздігінен де әліппемен дайындалуына болады. Сол жерде барлық әріптер, суреттер баламен бірге сөйлеп, оның сыныпта егер түсінбеген сұрақтар болатын болса, сол жерде үйге келіп дайындалуына мол мүмкіндіктер берілген. Және бұл жерде суреттері де өте көркем бейнеленген. Әрбір бетін ашқан сайын бала өзіне таңғажайыптар әлеміне кірген сияқты, өзіне мол мағлұмат білім әлеміне кіре алады. Баланың жасына сай бүкіл қызықты ақпараттар енгізілген дейсіз ғой. Менде осы сіз келердің алдында ғаламторды ашып осы әліппеге байланысты біраз ізденіп көріп едім. Ол жаңағы QR код арқылы кіруге болады, жаңағыдай әліппенің артында қос бірдей дискі болады, жаңағы өзіңіз айтып отырған мол мағлұматтың барлығы сонда жазылған, цифрлық жаңағыдай ғажайыптардың барлығын бала оқуына, білім алуына, игеруіне, ата-анаға да оқушыға да жеңіл деп айтылған екен. Ата-анаға да оқушыға да жеңіл. Осы соңғы кездегі барлық сандық
ресурстарды қолдана отырып жасалған, өзіңіз айтып өттіңіз, QR-код арқылда, егер атанада смартфон болатын болса, QR-код арқылда өтілген тақырыптың сол бетін қайтадан баласымен бірге қайталауына болады, немесе дискілер бар, дискіні компьютерде, компьютерлік техникаға жүктей отырып, оны қарап дайындалуына мүмкіндік бар. Енді бұл әліппе жан-жақты біздің республиканың ғалымдары бүгінгі күні балада енді қазір өздеріңіз білесіздер, балабақшадан бастап осы сандық ресурстарға өте жақын қой. Мен ойлайым, бұл әліппенде біздің балаларымыз тез игеріп, өздеріне жанына жақын өте жақсы оқулық болады деп. Расында да қазіргі бүлдіршіндермен осыдан 10 жыл бұрынғы бүлдіршіндерді салыстыруға келмейді ғой. Қазіргі балалар расында да білімді, білімге жақын. Енді бұл жерде барлығымыздың есімізде қалатын алғашқы қоңырау, жалпы алғашқы қоңырау қалай өтеді? Барлық сыныптар естиді ма, жоқ әлде бір шектеулер бола ма? Енді өте орынды сұрақ. Көп деген ата-аналардан да осы сұрақтар біздің білім басқармасының блогына келіп түсуде. Бірінші қыркүйек білім күні, бұл белгіленген білім күні деп, биылғы жыл ерекше жыл болайын деп отыр. Биылғы жылғы алғашқы сабақ, тәрбиек сағаты кел балалар оқылық тақырыбында және тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналып өткізіледі. Жаңа айтып өттім, барлық мектептерде салтанатты іс-шара тек қана бірінші сынып, алғашқы қоңырау бірінші сынып оқушылары үшін ғана өткізіледі. Осы бірінші сыныптың оқушыларына салтанатты түрде әліппе мен буквар табыс етіледі. Ал қалған екінші сынып, осы жаңа бірінші сынып пен бірінші сыныптың ата-аналарынан бір-бір ғана ата-ана әлеуметтік арақашықты сақтай тұрып, олар шетте тұрып, мектеп белгілеген орында тұрып, осы салтанатты іс-шараны алыстан тұрып бақылай алады. Ал қалған екінші сынып пен 11-ші сыныптың оқушылары өздеріне белгіленген сыныптарда тәрбиелік сағаттар өткізіледі ол сыныптың оқушыларына. Бұның барлығы енді пандемияға байланысты ғой. Пандемияға байланысты барлық әлеуметтік талаптарды сақтай, арақашықтықты сақтай отырып, санитарлық нормаларды сақтай отырып, барлық екінші сынып пен 11-ші сыныпқа дейін ашық тәрбиелік сабақтар өткізіледі. Кел балалар оқылық және тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған ашық сабақтар дайындалып отыр бүгінгі күні. Барлық мектептер осы бағытта жұмыстарды жүргізу. Бұл да дұрыс шешім шығар деп біз қабылдаймыз, өйткені бірінші сынып оқушылары үшін мектепке барған кезде алғашқы қоңыраудың соғылуы маңызды, және ол әліппені сол жерден салтанатты түрде алатын болса өмір бақи есінде қалады ғой. Ал енді өзге мектеп қабырғасында оқып жүрген балаларға бұл енді жаңалық емес, сондықтан қазіргі жағдайға байланысты олар басқаша болатындығын біз түсіндік. Бұны ата-аналар да дұрыс қабылдайтын шығар деп ойлаймыз. Жәмила Елеуқызы, мынау енді кезекті келесі халықтың ойында жүрген, әсіресе көп балалы ата-аналардың ойында жүрген мәселе бұл мектеп формасы жайлы. Өзіңіз білесіз, бір үйде 3 бала, 4 бала, 5 балаға дейін бар. Өткен жылдары да осындай бір форма алып, одан кейін қайтадан онлайн жүйеге көшкен кезде не үшін алдық ол форманы? Енді ол келесі жылы сыймайтын болды деп көп ата-аналардың өкпе назы айтылды. Биылғы жылы министрлік жалпы формаға байланысты қатаң талап болмайтындығын айтты. Біз оны жаңалықтардан халық естіді. Бірақ дегенмен де бір талаптар болатын шығар мектепте. Оқушы жүру керек қой. Иә. Енді біздің жалпы министрліктің де біздің облыстың басшылығының да талаптары жалпы оқушылардың барлығы мектеп формасында келеді. Мектеп формасын алатын жағдай болмаған кезде классикалық үлгідегі киіммен мектепке келу міндеттеледі. Бірақ біз олардың аяқ киімдеріне басқа да жағына талап қоймаймыз, себебі үстінде негізі мектептің формасы классикалық үлгідегі формаға да тура сол қаржы кетеді, одан да сол мектептің формасында келген дұрыс деп ойлаймыз, себебі тәртіп бар жерде, талап бар жерде, бұл жерде жұмыс болады, сол жерде білімнің сапасы да қамтамасыз етіледі деп ойлаймыз, себебі барлық балалар бірдей мектепте жүргені дұрыс. Демек, бұл енді мынау қатаң жаңағыдай мектеп формасын кимесе де болады деген мәселе, бұл классикалық үлгіде отырғаныңыз бір түсті шалбар, бір түсті ақ көйлек қой енді. Ақ түсті кофта, немесе балаларға көйлек, мына төменгі жағы юбкасы немесе шалбарлар қоңыр көк түсті болу керек.
осындай біз барлығына айтып атырмыз классикалық үлгіде. Жалпы классикалық үлгіде. Бұл енді қарап отырсаңыз мектеп формасына өзіде жақын ғой енді ұқсас. Тура мектептің енді формасы осындай ғой, екеуі де бірдей. Енді ата-ана өзінің қалағанын алады, біз енді оны сіз мектеп формасын алмапсың, классикалық үлгіде келдің деген ондай ешкімге әңгіме айтылмайды. Біз осы екі жағдайда келгенін барлығын мектепке қабылдай береміз. Жәмеле Елеуқызы, мынау ата-аналардың көкейінде жүрген күпті сұрақтың бірі, эпидемиологиялық ахуалға байланысты оқушылар бұрынғыдағыдай 2-ші 90-нан кейін немесе 3-ші 90-нан кейін қайтадан қашықтық оқу жүйесіне көшіп кетуі мүмкін ба деген сұрақты сізден қойғысы келген. Енді бүгінгі күні өзіңіздеріңізге де белгілі, жалпы біздің республика бойынша мына осы пандемияға қарсы вакцина шықты, вакцинаны әрбір Қазақстанның азаматы, жалпы отбасым, қоғам аман сау болсын деген саналы түрде әрбір азамат өзі вакцина алып отыр. Біздің педагогтарымыздың да басым бөлігі алып болды. Біздің енді ата-аналарымыз да осы жағдайды, енді балалары бір жарым жыл бойына қашықтықтан оқыды. Енді ол баланың болашағы бар, білімінде біраз олқылықтар пайда болды. Ол олқылықтардың орнын толтыру үшін бір емес бірнеше жылдар қажет етеді. Сол себептен биыл біз дәстүрлі оқуға көшкелі отырмыз. Дәстүрлі оқуға біздің педагогтарымыз дайын. Егер де бір педагог ауырып қалатын болса, оның сол сабақ берген сыныптары ғана карантинге жіберілетін болады. Неге немесе бір сыныпта бір оқушы ауыратын болса, сол сынып 14 күнге карантинге жіберіледі. Ата-ана ауырып баласы не істейтін болса, бала карантинге жіберіледі. Ал біз 2-3 90-да жалпы жоспарлап отырған жоқпыз. Себебі халық ол уақытқа дейін толық вакцина алып болады ғой дейміз. Сонымен қатар барлық мектептерде ашық қосымшасы орнатылды. Мектептерде бөгде адамдардың және көпшілік қатысатын іс-шаралардың өтуіне біз тыйым саламыз. Жалпы осы пандемияның алдын алу мақсатында ашық қосымшасы арқылы, егер мектеп өзі шақырып отыратын болса, біз вақтада оның барлығы тексеріледі, журнал ашылады. Барлық мұғалімнің да күнделікті оқушының да температурасы өлшенеді. Ашық қосымшасында тек қана көк жасыл белгісі бар педагогтар ғана өтеді. Егер ол жаңа сол қосымша арқылы біз біліп отырамыз олардың барлығын. Бөгде адамдардың кіруіне біз қатаң түрде тыйым саламыз. Енді жалпы ата-аналардың да есінде жүрген дұрыс болар. Бала үйде аздап науқастанып тұрса, мектепке жіберудің де қажеті жоқ қой. Жалпы ол температура болатын болса, ол баланы біз денсаулығын медицина қызметкерлерінің тексеруіне жіберіп, егер ол температурасы болып, анықталған жағдайда ол емделуге жіберіледі. Егер үйінің ішінен бір адам ауыратын болса, бала мектепке келмейді, 14 күн карантинге жіберіледі. Түсінікті. Енді мынау білім сапасына кішкене тоқталайықшы. Осы 2 жылдың ішінде көптеген ата-аналар балаларының білім сапасының төмендеп кеткендігін айтып жатыр. Бұл енді қашықтықтан оқытудың салдары деп, олар ашық айтады, әлеуметтік желіде де жиі жазады, өзіңіз байқап жүрсіз ғой. Өңіріміздегі бас ұстаздардың бірі ретінде осы мәліметке, осы жанайқайға байланысты сіздің қосуларыңыз бар ма? Расында да кері әсерін тигізді ма? Жалпы 1-2 жылдағы біздің түлектердің білім деңгейі қандай дәрежені көрсетті? Жалпы биылғы жылы біздің білім сапасы, енді ол біздің де көкейімізде жүрген сұрақ, бізде де толғандырады бұл сұрақ. Осы пандемия уақытында білімнің сапасында олқылықтар болды, білім сапасы төмендеді. Дегенмен де біз барлық қиындықтарға қарамастан біздің ұстаздарымыз мектепте аянбай еңбек етті. Мына биылғы жылғы түлектерді ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындау, мектептен оларды үлкен өмір жолына шығарып салу сияқты жұмыстардың бәрін, балаларды кезекші сыныптарға бөліп-бөліп, топ-топтармен бір-бірімен кездеспейтіндей 7-8 оқушылардан бөліп-бөліп шақырып, мына ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындаған ұстаздар бар. Біз әрине бұл ұстаздардың үлкен рахмет айтамыз, ата-аналардың атынан, өзіміздің атымыздан. Биылғы жылғы біздің түлектеріміздің 11 мыңнан астам түлек бітірді. Осының 8700-ге жуық түлегіміз жоғарғы оқу орындарына бүгінгі күні түсті. Осы түлектердің, бұл жалпы бітірушілердің 75% құрайды, тек қана жоғарғы оқу орнына. Осы 75% түлектің ішінде біздің түлектеріміз кешегі мемлекеттік грантты
53% біздің түлектеріміз 53% грант иеленді ғой. Мемлекеттік грантты иеленді. Бұның өзі үлкен көрсеткіш. Біздің оқушыларымыздың ұлттық бірыңғай тестілеу биылғы жылы ерекше болды. Мен ол туралы алдында осы ақпаратты айтқан едім. Соған қарамастан біздің оқушыларымыздың орташа балы биылғы жылы 82 балды құрады. Жалпы түлектердің білім сапасы алдыңғы жылдармен салыстырғанда жоғары болды. Біздің мұғалімдеріміз де, ата-аналарымыз да, түлектеріміз де, бітіруші оқушылар дайындықты қажет ететін пәндерден қосымша сабақтарды алып мектепте ұстаздарымен бірге дайындалды. Енді мына төменгі сыныптарда әсіресе бастауыш сыныптардан шыққан 5-ші сыныптың оқушыларына өте ауыр болды деп ойлаймын. Себебі ол оқушыларымызда жаңа пәндер қосылды, жаңа бұрын бастауыш сыныпта бір ғана ұстаз сабақ беретін болса, мұғалім сабақ берсе, мына 5-ші сыныптарда әр пәннен әр мұғалім сабақ берді. Соның өзінде түсінбей жүрген оқушылар болды. Сол оқушыларға біз кезекші сыныптарын ұйымдастырдық. Осы 5-ші сыныптарда өте білім сапасында өте олқылықтар болды. Жаңа мен айтып кеттім, жалпы биылғы жылы біздің білім беру саласында өзгерістер болып отыр. Педагогтардың да оқу жүктемелерінде биылғы жылы 18 сағаттан 16 сағатқа қысқарды ұстаздардың апталық жүктемелері. Осы жаңа типтік оқу жоспары өзгеріп отыр. Әр сыныптардағы апталық жүктеме сағаттары қысқарды. Сабақтың ұзақтығы 45 минуттан болатын болды. Және де егер мектептің жаңа педагогикалық кеңестің және ата-аналардың келісімен мынау қамқоршылық кеңестің шешімімен олармен бірлесе отырып, жаңағы кәсіподақ ұйымымен бірлесе отырып, егер де осы қосымша сабақты қажет ететін болса, әр мектепте бізде бұрын 5 күндік оқу жоспар, апталық жоспар жоспарланған еді. Биылғы жылдан бастап 6 күндік жоспарды жоспарлауға мүмкіндіктері бар. Оның барлығында осы өткен жылдары кеткен мына білім дерге қосымша сабақтарды өткізу мақсатында және біз барлық сабақтарды 45 минуттан қоямыз. Содан кейін әрбір мектептің мұғалімінде, пән мұғалімдерінде өздерінде жеке жұмыс жоспарын оқушының біліміндегі олқылықтардың орнын толтыру мақсатында жеке жұмыс жоспарын жасайды. Осыған сәйкес жұмысты жүргізетін болады. Және де осы мақсатта біз өткен жылда маусым айының 20-сына шейін оқу жылын ұзартқан едік. Биыл да соңғы қоңырау 25-ші тамыз мамырда соғылған, май айында соғылған мен біздің оқу жылымыз 20-сыншы маусымға дейін созылатын болады. Осы оқушылардың барлығына мына білім сапасындағы олқылықтардың орнын толтыру үшін қиын тақырыптарды игеру үшін 20-сыншы маусымға дейін сабақ кестесі қойылады. Негізгі сабақтардан қазақ тілі, әдебиеті, орыс тілі мен әдебиеті, ағылшын тілі, математика, физика, химия, биология, информатика, география сияқты негізгі пәндердің барлығына сабақ кестесіне қойылып, сабақ жүргізілетін болады. Біз осындай дәстүрді алдағы жылдардың барлығында жалғастырамыз. Негізінде ынтасы бар оқушылардың барлығына мектепте жағдай жасалып, қосымша сабақтар өткізілетін болады. Бұл түсінікті болды. Расында да оны көз көрді, тәжірибе көрсетті. Бұл да тиімділігін байқатты. Расында да үлгермеген оқушыларға бұл қосымша берілген уақыт білім көшінен қалмауға өзіндік жақсы бір жағдай болды ғой. Енді бізге берілген уақытта өзінің мәресіне жақындап қалды. Жәмил Елеуқызы, сөз соңында жаңа оқу жылында ата-аналар мен оқушыларға айтарыңыз бар ма? Әрине бар. Жалпы құрметті ата-аналар, оқушылар, мектепте өздеріңіз қашықтан оқыған осы бір жарым жыл уақытында мектепте оқушыларды сағынды, оқушыларымыз да мектепті сағынды. Осы жаңа оқу жылында барлық талаптарды сақтай отырып, кітаптарды бүгін күні оқушының барлығына таратылды. Осы ұқыпты ұстап, оқу құрал жабдықтарын оқушыларға түгелдеп беріп, барлық күш жігеріңіз бен ынталарыңыз бен бірінші 42 күні біз оқушыларымыздың барлығын құрметпен күтеміз. Өздері мектепке келіп әрине білім алғанға еш нәрсе жетпейді. Мектепте мұғалімнің түсіндіргеніне осыған сәйкес сіздерді біз әр мектеп әрбір оқушысын құшақ жая қарсы алады. Осыған сәйкес бізде
барлық жағдайларды ескере отырып, ата-аналардың осы барлық баласын еш нәрсеге қарамастан қорықпай мектепке жіберіп, балаларын мектепте оқытуға мен шақырамын. Және балаларымыздың, мұғалімдеріміздің денсаулығы мықты болып, осы оқу процесіне ешқандай кедергі келтірмеу үшін әрбір ата-анада өзінің отбасының, қоғамның денсаулығын сақтай отырып, вакцина алуға түсіністікпен қарап, әрбір ата-ана вакцина алу керек деп ойлаймын. Рахмет, Жәмилә Елеуқызы, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге. Біз енді мына жаңа оқу жылы қарсаңында білім саласында болатын өзгерістер жайында халыққа қажетті ақпаратты бердік қой деп ойлаймыз. Ал сіздерге келетін болсақ, балаларымыз қашанда білімді болсын, сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен бірінші студия өзінің апта соңындағы жұмысын осылай түйіндеді. Бастысы бас аман, бауыр бүтін болсын ағайын.